Иә, бірер күн бұрын зілзаладан кейін Сирияда үйінде астында дүниеге келген нәрестені құтқару сәтін көрсеткен едік. BBC-дің хабарлауынша ата-анасы қалған Айя есімді сәбиді асырап алуға әлеуметтік желі арқылы мыңдаған адам ниет танытқан. Қазір Айя ауруханада жатыр, жағдайы тұрақты. Жалпы елде апат құрбандарының саны 3300-ден асты. Зардап шеккендерге гуманитарлық көмектің алғашқы легі кеше жеткен. Логистикалық қиындықтар мен жолдардың бұзылуына байланысты елдің солтүстік батысындағы көтерілісшілер бақылауындағы анклавқа жүк көліктерін кіргізу мүмкін болмаған еді. Соңғы мәліметтерге сай, Түркия мен Сирияда зілзала құрбандарының саны 22300-ге жетті. Олардың 19000-ға жуығы Түркияда қаза тапқан.